Ассалаумағалейкум, құрметті ұстаздар қауымы, құрметті ұлағатты ұстаздар, кішкентай бүлдіршіндер, балапандарымызды көріп, нұрлы жүздеріңізді көріп, кәдімгідей бір марқайып, қуанып, сіздермен кездескеніме бір ерекше әсер алып, керемет көңіл күйде отырмын. Шақырғандарыңызға көптен көп рахмет. Мына өскелең ұрпақпен, бүлдіршіндерімізбен кездесіп, сүбелі сұхбат жасау мен үшін үлкен мәртебе. Өйткені араларыңыздан Құдай қаласа мемлекет басқаратын президент те шығады, қазақтың даңқын күллі әлемде асқақтататын керемет әртіс те, ғалым да, спортшы да, ұстаз да шығады деп ойлаймын. Сол себептен тек қана қанаттарыңыз талмай, биік белестерді бағындырып, еліміздің мәртебесін күллі әлем алдында асқақтатып жүретіндей болыңыздар деп тілеймін. Бүгінгі кездесуді балалар асыға күтті. Балалардың ойында сіз Димаш аға кішкентай кезінде қандай болды деген сұрақ тұрғаны анық. Біз сіздің мына видеоңызды тауып алдық. Бірге тамашалайық. Қуанып қос енеді, бар кезі қайтен үшін, келгеніңнің күлемін. Мына жерде мен шамамен 11-демін ғой. Көз алмастан жолынан Сөзбен қазір жадыңызға сақтау, информацияны, ақпаратты жадыңызға сақтау жеңілірек болып тұрған кезде тіл үйреніп алуға тырысу керек. Өнерге деген құштарлықты арттыруға тырысу керек. Сіздердің жаңағыда өлең айтатқандарыңызды көріп, кәдімгідей таланттарыңыз көрініп тұрғанын, айқын байқап отқанымды айтқым келеді. Сол себептен Алла қаласа, енді алдағы уақытта сіздерден де Димаштан бір мықты бір әнші шығып, мені пенсияға жіберетін балалар отқан шығар осында. Аман болыңыздар. Ең бастысы үлкендерді сыйлап, үлкендерге деген құрметпен, кішіге ізетпен деген сөздерді білеміз ғой, иә? Қасымыздағы өзімізден сәл-пәл жасы кіші болса, әлсіздеу болса, оған қамқорлық танытып, қоршаған ортамызға махаббатпен, жан жануарлар. Сол кезде ғана адам өзінің осы өмірдегі ең басты міндеттерінің бірі, яғни айтқанда миссиясының бірі орындалып бастайды деп ойлаймын. Үлкендерге деген құрметіміз
мына көпшілік жерде бір сіздер орындап отқан кезде, ана қасыңызда үлкендеу кісі келген кезде, оның орны болмаса, орындарыңызды босатып беру керексіздер. Ол міндет. Соның бәрін сіздер бұлжытпай орындап жүрсіз деп үміттенемін. Өйткені сіздер мынадай керемет мектепте дәріс алып жатқаннан кейін, осындай ұлағатты ағартушы ұстаздарыңыздан білім алып жатқаннан кейін араларыңызда жаман бала жоқ деп ойлаймын. Ең бастысы бір-біріңізге деген құрмет, адами қасиетті осы жастайыңыздан бастап бір-біріңізге үгіт насихат есебінде айтып көрсетіп жүрсеңіздер, нұр үстіне нұр болады. Оқушысымын. Менің атым Айдын. Менің алғашқы ұстазым Айдана Шымханова. Ал сіздің алғашқы ұстазыңыз кім болды және қандай болды? Менің алғашқы ұстазым 5 жасында музыка мектебіне барған кезінде Дина Магазина деген апайымыз әлемге дейін сол ұстазыммен етене араласамын, байланыстамын. Әрбір жетістігіме құтты болсын айтып, хабарласып тұрады, мен сүйінші айтып сандап тұрады. Ең алғашқы рет маған фортепиано пәні бойынша Дикунай деп еркелетеді, құлыным деп еркелетеді, ботам деп еркелетеді. Енді еркеліктің түрін көрсеттім ғой бала кезімде менде. Еркелеп өстім, ата-әжеге, үйдегі қазыналарымызға, ата-анамызға еркелеп өсіп жатқанда бала өзінің ойын еркінірек жеткізетіндей болып өседі деп ойлаймын. Сол себептен ата-әжелерде немерелерді еркелетіп қойса, немерелерде ата-әжесін еркелеп өссе, ондай бала жаман болмайды деп ойлаймын. Рахмет. Димаш аға, бізге атаңыз бен әжеңіз туралы айтып өтсеңіз. Енді қысқаша мәлімет беріп өтейін. Менің атам осыдан сәл ғана уақыттан дүние салды. Осы уақытқа дейін мені бағып қағып, мәпелеп, әлделеп өсіріп келген осы ата-әжем. Негізі әке көрген оқ жонар, шеше көрген том пішер деп айтып жатады ғой. Дұрыс айттым ба, орын шатастырған жоқпын ғой? Осы мақалдың түп тамырына үңіліп қарайтын болсақ, адам қалыптасу процесінде ата-ананың ерекше рөлі бар екенін білет, бірақ дегенмен ата-әженің рөлін кішкене көбірек айқындауға тырысатын болсақ деп өзімнің сондай бір тілегім бар. Неге десеңіз, атаның батасымен көгеріп, әженің махаббатына баулып өскен адам ешқашанда жаман болмауы тиіс деп ойлаймын. Неге десеңіз, ата мен әже өзінің балалары енді шамалы жұмыс бабымен кішкене қолы үзілмей жатқан жағдайда балаға 24 сағат тәлім-тәрбиені беріп отырады сол ата-әже. Сол себептен ата-әжемізді, ата-анамызды қадірлеп жүрейік. Негізін қалаушы Әсел Иманғалиқызы да атасының мен әжесінің сүйікті немересі. Өзінің әжесінің тамаша ертегілерін естіп өскен қыз. Біздің сыныптасымыз Серин де сол ертегілерді анасынан естіп өсуде. Ділдә Мәтай қызының ертегісін тыңдап та естіп те жүрмін. Бұл жайда Серин сөйлесін. Бұл кітаптар сізге сыйлағым келді. Өйткені осы кітаптарды анам оқып жүрді. Енді мен де оқып жүрмін. Сіз де оқыңыз. Сондықтан да біз сізбен бірге бөлме гүлін отырғызуды дұрыс деп шештік. Мұндағы басты мақсат сіз отырғызған бөлме гүлі бізбен бірге жайқалып өсет деген тамаша ой. Жон. Егекші.
Сіздер бірге қояйық. Бірге қояйық. Бір, екі, үш. Сонымен қатар дұрыс, тәртіпті, үлгілі оқушы болу. Өйткені ертең сіздер де өсесіздер, сіздер қазір қалыптасып жатсыздар, сіздер қазіргі таңда өз-өздеріңізді қалай күштеп, баптап, тәрбиелейсіздер, өз-өздеріңіздің тәрбиеңіз өздеріңіздің қолыңызда негізінде. Ата-анаңыздың беріп жатқан тәрбиесімен сусындап, бірақ дей тұрғанмен өз тәрбиелеріңізді өздеріңіз жасап аласыздар. Сол себептен өскенде менің аға апам деп сіздердің арттарыңыздан өсіп келе жатқан өскелең ұрпақ мақтанатындай дәрежеде жақсы азамат болу өсу сіздердің қазіргі басты парыздарыңыз. Аман болыңыздар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Шоқан Уәлиханов атындағы мектеп жасай берсін. Қатып қалған ай іштің дертін қатып қалған ай іштің дертін менен достым. Сен жас болсаң да қазақ тілінің мәдениетін әлемге танымал етіп, нағыз әлемнің азаматына айналдың. Тек осындай қарапайым қалыптан қалма, өз елдің азаматтарын осылай әрқашан қуанта бер, жұлдызың одан әрі жарқырай берсін, бұдан да үлкен белестерді бағындырып, тек биік шыңдардан сені көре берейік. Енді дәстүр бойынша біз осындай шапанды дайындап қойдық. Кішкентай кезінен білгендей. Жалпы Димаш қандай бала болды, шығармашылық карьераңызда тікелей өнер жолыңызға ықпал еткен жандар туралы айтып өтсеңіз. Енді бала кезінде көп уақыты жоқ, сондай бала болды. Бүкіл уақытымды білімге арнадым, ізденіске арнадым. Негізі жаңа ғана өздеріңіздің әні қарындастарыңызбен жаңағы бір кездесу барысында осы әңгімеге тоқталған болатын. Бала, менің ойымша, менің ойым дұрыс болуы мүмкін, бұрыс болуы мүмкін, бірақ дегенде менің ойым бала мейлінше бос болмау керек. Таңнан бастап түнге дейін әртүрлі бағытта дамуға тырысып жату керек деп ойлаймын. Сағат таңғы 7-те тұрып, 8-ден 1-ге дейін музыка мектебіне барып, 1-ден сағат шамамен 6-6:30-ға дейін орта мектепке барып, одан шығып бассейнге барып, одан шығып таеквондоға барып, одан шығып домбыра үйірмесіне барып, одан шығып балалармен ойнап үлгеріп, сөйтіп күніге уақыт тапшы болатын тұғым маған. Бірақ дей тұрғанмен ол кезде барлық уақытымды білімге, барлық уақытымды ізденіске арнап жатқандығымды
аса қатты сезбедім деп берді болады. Қазір өткенге көз жүгіртетін болсам, біраз қолым тимеген екен. Және ол да дұрыс болып деп ойлаймын. Негізді ма осы біздің оқушыларға осы салт дәстүр әдет ғұрыпты өзіңіздің әлемдік тәжірибеде бір пайдаға асқан тұстары болса, бір осымен бөлісіп кетсеңіз. Енді өзім осындай отбасында тәрбиеленіп өскен бала есебінде ғана сұрағыңызға жауап бере аламын. Бірақ та дегенмен осы тақырыпқа тереңірек тоқталу үшін мен жоқ дегенде өзім үйленіп, балалы болып, оны үлкен кісілердің тәрбиесіне беріп, соны сырттан тағы бір бақылау керекпін да. Бірақ менің ойымша ол дұрыс дәстүр, дұрыс тәрбие деп ойлаймын. Неге десеңіз, дұрыс жағынан қарамай, қате пікірде жүреді. Өзінің ата-анасын папа-мама деп айтпайды, ата-әжесін папа-мама дейді, ол дұрыс емес деген сияқты. Бірақ дегенмен, сіз әрине өзіңіздің ішкі сезіміңіз, ішкі махаббатыңыз, ананың балаға деген, баланың анаға деген махаббаты арамызда жүріп жатыр. Сол себептен ол жағынан біз ешнәрсені жоғалтқан жоқпыз. Сонымен қатар ата-әжемізде папа-мамамыз секілді барлық менің жасөспірім кезге дейін қалыптасуыма жан-жақты тәрбие беріп, мысалы үлкен кісілер 24 сағат үйде ғой. 24 сағат үйде. Ата-анамыз жас болғаннан кейін, кәсіп болғаннан кейін жан-жаққа жұмысқа кетеді. Сол кезде бала тәрбиені сырттан алып жатқан бойда, дұрыс емес тәрбие алған жағдайда ата-әжем сөйтіп отырады. Неге десеңіз, мен осы ойды айтуға толық негізім бар, толық құқығым бар деп ойлаймын. Өйткені біз 90-шы жылдың балалары кішкене көшенің тәрбиесін көрдік. Қазіргі таңда ол жоқ деп ойлаймын. Ол болмай аяқта қойсын. Бірақ сіздердің алдарыңызға келіп отқандағы басты мақсатым кішкене болсын, сіздерден сәл ғана көбірек өмір көргендігім бар. Дұрыс жағынан сіздерге болсын деген оймен үгіт насихат айтып келеді. Ата-ананың қадірін, ата-әженің қадірін біліңіздер. Қастарыңыздағы бауырларыңыздың қадірін біліңіздер. Адамның күні адаммен дейді. Сол себептен сіздердің қазіргі таңнан бастап өз-өздеріңізді қамшылап, тәрбиелеп, ата-ананың тәрбиесімен сусында өсесіздер. Бірақ та дей тұрғанмен сіз өздеріңізді қалыптастыратын өздеріңізсіздер. Сол себептен қазірден бастап барлық жақсы қасиетті бойларыңызға сіңіруге тырысыңыздар. Ол тек қана ата-ананың бабымен ғана, ата-ананың тәрбиесімен ғана келеді. Сол себептен ата-аналарыңызды, бауырларыңызды, барлық ағайын жұртты тіліне, дініне, ұлтына бөлмей қадірлеп үйреніңіздер. Сол кезде елімізде де тыныштық болады, әлемде де тыныштық болады. Şartlarla
сынып оқушысымын. Және де менде екі сұрақ болған. Рұқсат берсеңіз осы екі сұрақты қояйын. Біріншісі, осы Димаш мырза, сіздің көптеген қазақ тіліндегі әндеріңіз әлемнің түкпір-түкпіріндегі жанкүйерлеріңіз орындап жатыр. Және ол дегеніміз, олар біздің тілімізді сіздің ән арқылы үйреніп жатыр. Және сұрағым ол, сіз сөздеріңізге қаншалықты мән бересіз? Және де оны бізге жеткізу үшін не қажет? Әннің сөзін жазып жатқан ақынның таланты. Енді әрине, мен өзім орындап тұрған ән болғандықтан, осы әннен сусындап өсетін өскелең ұрпақ кім болып шығады? Соған да мән беруге тырысса. Енді әрине, заманауи ағым бар, заманауи үрдіс бар. Сол себептен заманауида әнді шығаруға тырысамыз. Бірақ дейтұрғанмен кішкене менің ойымша әрбір әртістің айтар ойы болу керек. Сахнаға шыққан әртіс ол айтар ойы болу керек. Ой болмаса құр өлеңді кез келген адам айта алады. Енді барынша тырысып жатырмыз. Жастардың да көңілінен шығатын әндерді орындап жүрміз. Бірақ репертуарының басым көпшілігі күрделі әндер. Күрделі ән болғандықтан онда сөзі, поэзиясы философиялық бағытта кішкене тереңірек болады. Ал құрылымы жағынан жеңілдеу ән болатын болса, оған енді философияны тұлға кішкене қиындау дегенде жарасында қарамайды. Сол себептен сөзге мән беруге жауап беру керек. Және де өздеріңізден тыңдап жүрген әндердің сөзіне мән беріңіз. Ол да өте маңызды. Махаббат бермаған. Бір-бірімізге күлімдеп қана жылы шыраймен, жылы қарым-қатынаспен, құрметпен қарап өмір сүре берейік. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Сіздерді көргенде өте қуаныштымын. Следующее хочу поблагодарить за уделенное время. Да, желаю вам всего самого лучшего, чтобы все ваши заветные мечты сбывались. Будьте счастливы. Люблю вас.